Тағы да сәлем досым. Бұл жолы мен енді не себепті видеоларымды өшіргенімді, жалпы бір ай бойы не істегенімді айтайын. Мен ауырып қалдым. Енді ауырып қалғанда енді больницаға түсіп жатып қалдым. Бір 2 аптадай. Сосын одан оңалып жүрдім. Енді оның өзіндік себептері болды. Мына түсірген видеоларымды өшіріп тастадым. Тағы не? Маған достық жіберген адамдарды өшіріп тастадым. Барлығын, жалпы айтқанда барлығын алып тастадым. Барлығының өзінің себептері болды. Өшіргенімнің барлық видеоларымды алып тастағанымды. Енді тестке келейін. Мен бір ай бойы дайындалған жоқпын. Енді бір айдан аз уақыт қалды. Мен не істеймін? Мен алып жүрген балым 90 мен 100-дің арасында келе жатыр әлі. Мен өзім алдыңғы неде жоспарлағаным бойынша тарихтың барлық кітаптарын оқып шығамын дедім. Айға бөліп тастаған едім. Биологияны да, химияны да солай істеймін деген едім. Бірақ бір айдай уақытым өтіп кетті менің. Енді оның өзінің себептері болды. Оқыған жоқпын сабақ, енді мойындаған дұрыс. Ал енді бір айдан аз уақыт қалды, мен не істемекпін? Мен былай істейін деп жатырмын. Жалпы барлықтарыңызға айтайын дегенім, енді менің өзімнің жасап жатқан нәрсемді сіздер пайдаланып көрулеріңізге болады. Енді бір айдай уақыт қалғандықтан өте аз уақыт қалдым. Мен былай істемекпін. Шыққан нұсқалар бар ғой. 17-ден басталатын нұсқалар. Неше нұсқа шықты жалпы? 17-ден бастап 17.5, 17.6 дегендерді білем. 17.20-ға шейін бар нұсқа болуы мүмкін. Сондай, сосын тағы да шыққан жаңадан нұсқаларды неғұрлым алып, солардың ішіндегі өзіме қажет 5 пәнді алып, соның ішіндегі барлықтарын шешіп жатырмын. Бастадым шешіп. Бүгін кеше мысалы бір нұсқасын шештім. Енді соны шешіп тастамақпын. Өйткені мен алда жаңалықтарда естігенім бойынша тест сұрақтары 35%-ға жаңарады деген. Яғни қалғандары сол тестте өткен нұсқалардан келетін болып тұр ғой. Міне солай істемекпін. Ал биологиядан күніне енді білмеймін 4-5 тақырыптан оқып отырмын. Ал тарихты мен дайындалмаймын. Тарихтан дайындалмаймын дегенде менде қолымда анкидроид бар. Химияның анкидроидын алдым мен ағайдың группасынан, Абылай ағайдың группасынан. Тағы не айтпақпын? Міне жалпы солай. Егер толықтай білгілерің келсе, маған жазуларыңа болады. Және басқа мен 2 видео түсірем деген едім. Оны түсірмейтін болдым, бірақ қалайтын болсаңдар мен түсіруіме болады. Ол үшін астыға лайк басып, комментарий маған жеке жазуларыңа болады. Содан мен қанша адам жазады, соған байланысты қараймын. Анкидроид және ағайдың сабақтары жайлы. Жалпы солай. Сау болыңдар.